you in. И барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Ұлан. Бүгін мен сіздермен бірге Майнкрафт ойынын велосипедімізді ары қарай жалғастыратын боламыз. Естеріңізде, өткен бөлімде болса, менің үйім аяқталмай қалған болатын. Мен оны сіздерге айтқам, келесі бөлімде өзім аяқтап қоямын деп. Сол міне аяқтап қойдым. Уже кейбіреу көріп тұрған шығарсыздар, көрген де шығарсыздар. Қазір міне дайынсыздар ма? Қазір бір секунд күте тұрыңдар, достар. Достар, дайынсыздар ма? Қазір сізге көрсетемін. Міне, қолмен көрсетейін. 1, 2, 3. Та-дам, достар. Міне, өйстіп өзгертіп қойдым. Міне, естеріңізде болса, мына осы жердегі пол, потолок бітпей қалған болатын. Мен өзім видеодан тас бітіріп қоямын деп уәде бергем. Міне, бітіріп қойдым. Міне, заттарды қойып қойдым. Экономдалған жоқпын. Бұл жолы 8 ба 7 ма печке қойып қойдым. 2 сундук, верстак, төсегіміз естеріңізде. Айналарды қойдым, міне, есікті де қойдым. Өткен бөлімде бір-ақ есік қойғам. Ол ровно емес болған, сосын өзім түзетіп 2 есік қойдым. Және автоматический былай болады, достар. Әне, ашып жабылады. Қазір даланы көрсетемін сіздерге. Уже біріншілерін көріп қойған шығарсыздар. Міне, достар, шыққан жерде осындай не болады. Және төбесі де, міне, төбесінің крышасын да бітіріп қойдым. Мына жақта, білмеймін, бір аттар жүр, қойлар жүр. Міне, енді өйстіп үйімізді аяқтап қойдым. Мына лайк басыңыздар, достар. Бүгінгі бөлімде енді біз шахтаға түсетін боламыз. Өйткені басқа не келесі бөлім ферма, ондайларды келесі бөлімдерде жасаймыз. Бүгін біз шахтаға түсетін боламыз. Менде қазір бір ақталық кирка бар екен. Тағы бір екі кирка жасап алайын өзім. Қазір күте тұрыңыздар. Менде оған булыжник жоқ екен. Булыжник мына жақта шығар. Астындағысында ма? Достар, міне, мен мына видеодан өзім шахтаға түсіп едім. Сол кезде железалар таптым. Ойлап қалмаңыздар тағы геймодтан алдың сен, анау мынау. Ондай емес, железаны кәдімгідей өзім таптым. Алдындағы есік. Садақпен, скелетпен төбелескен скелет әйтеуір маған атып отыр еді, соны төбелесіп алып алды. Менде, достар, тас жоқ екен. Өкінішке орай. Железадан жасайықшы, достар. Артық болмас железанікі де. Қайда кетті? Міне, бір талын ғана жасап кетейік. Екі талын жасап кетейік. Екі талын жасап кетейік. Болды енді, достар. Қалған артық железаны салып қоямыз. Ағаштарды алған жоқпын мен. Егер артта дауыстар шығып жатса, оған ренжімеңіздер. Алдыңғы бөлімде кәдімгідей шығып, телевизордың, басқа заттардың дауыстары шығып қалыпты. Бүгін міне енді неге түсеміз. Үшінші киркамды алып алайын қазір, достар, күтесіңіздер. Тамақтар енді пісіріп алдым. Алдыңғы бөлімде ешқандай піспеген, бәрі піспеген тамақ еді. Ұйықтамай ақ қояйықшы. Өлмейміз ғой. Міне, енді қазір шахтаға, мен жақын жерде бір шахта көргем, соған түсеміз. Ол не еді? Ай, міне осы. Міне, ар жерде, түскен жерде ғана лава бар екен. Көмір, көмір сосын қайтып кетіп аламыз. Кішкене ақаулықтар қалды, оған кешірім сұраймын. Енді немізді ары қарай жалғастыратын боламыз. Менде негізі, менде кәдімгідей анық көрініп тұр. Сіздерде білмеймін, анық көрініп тұр ма? Егер видеода көрінбей қалса, кешірім сұраймын. Сындырып төбеге шығып алайық. Кеттік, ана жаққа баратын боламыз. Төменге түсейік пе, әлде мына жаққа бара берейікші. Міне, анандай өйстіп скелетпен төбелесеміз. Атып үлгердің ғой, чмо. Кеше оның неде бар ата көр. Мен де ұра аламын. Блин, достар, маған броня жасау керек сияқты. Железалар, железадан. Өйткені маған қиын болып жатыр қазір. Қазіргі уақытта. Сол енді іздейміз ресурстар. Қазір енді көрген ресурстарымыздың бәрін қазып алатын боламыз. Железо шықса, железо. Енді бұл жерде енді ары қарай жол жоқ екен. Мына жақта да жол жоқ, тупик. Сондықтан жоғарыға шығамыз, ана жаққа төменге түсетін боламыз, жаңағы көрсеткен жердегі төменге. Міне, мына жаққа түсеміз. Төменге түскен сайын лава бар шығар. Железалар да көрінбейді что-то. Бір жерде тығылып отырған ғой бәрі. О, міне, алғашқы железомызды таптық, достар. Өстіп көрген руданың бәрін қазып ала береміз. Тек анауындай тек іздеп бір ресурсты ғана іздемейміз. Көрген ресурстың бәрін қазып ала береміз. Ешқандай керек емес деген руда жоқ. Бәрі керек рудалардың. Көбіне железо керек, достар, бізге железо. Көп заттар жасайды. Алмаз да керек. Енді алмаз табу енді қандай. Алмаз деген екі талай табылуы. Ол тек төменгі, білмеймін, әйтеуір бір блоктарды болады дейді. Андай блоктармен түспеймін, мен жай өстіп түсе беремін. Және алмаз іздемеймін. Тек өстіп шахтада жүремін. Көрген рудамды қазып. Көрген рудамды қазып. Қазір, достар, бір секунд күте тұрыңыздаршы, мен бір зат жөндеп алайын. Міне, достар, жөндеп алдым, енді ары қарай жалғастырамыз. Железо жоқ бүгін. Анау не тағы? Ақ қандай блоктар анау? Ха, кәдімгі блоктар екен ғой. Тамақ жеп алып, табақ жеп алып, балық жеп алайықшы. Ей, желінсеңші, жай ет жіберейікші. Ана же железалардың талпасын көріп тұрмын уже. Міне, талпа емес енді, бірақ норма болады енді. Осыған да қанағат етемін, қанағатшылық қыламыз. Қанағат не алмас алған. Осыған да шүкір демесең басқа рудалар табу. Ол екі талай. Әзірше тек қана сол железо ғана тауыптым. Қазірше енді видеода. Шынымен басқа рудалар табылған жоқ еді. Өйткені біз өйтіп қарқыда шұқыр жүрміз. Тек көрген рудамыз қазып, өзім іздеп жүрген жоқпын мен. О, әне, нағыз железо деген, достар. Өстіп қазып аламыз рудалардың бәрін. Келесі бөлімде енді қандай немен айналысайын, соны комментарияға жазып кетіңіздер. Қандай жұмыспен, ферма ма, әлде тағы басқа ма, басқа заттар ма, комментке жазып кетіңіздер. Жазған комментарийіңіздің бәрін оқимын. Оқымайды деп ойламаңыздар. Кім комментарий жазады, соны оқимын. Сіздер кәдімгідей активно болып жатсыздар. Болып активно күнде, мысалы, видео түсіремін. Ертесіне 5 лайк жиналып тұрады уже. Соған көп-көп рахмет сіздерге, достар. Ана активностьтарыңды түсірмеңіздер. Ұнаса лайк басып, қолдап отырыңыздар. Каналға тіркеліңіздер және түсе алмай жатқанын қарашы, міне түстік. Тупик, достар, тупик. Түсу, шығудың өзі қиын мына жерден. Құрт түстік, мына жерге дым пайдасы жоқ. Бекер түстік қой. Достар, міне мына жерде бірдеңке бір шахта бар. Құмаш е. Достар, Майнкрафт қуып жатыр, оған кешіріңіздер. Әрине де қуып жатыр. Оған ренжімеңіздер. А, міне, мына жер, бұл жерін тупик деп ойламаймын енді. Достар, тупик екен, бірақ железо жинап алайық. Железоны жинап алдымыз. Бүгінгі енді бөлімде тек қана өстіп шахтамен жүретін боламыз. Әлі басқа ешқандай немен айналыспаймыз. Өстіп жүреміз. Ештеңе емес екен, жай тастар. Ай, төбеге көтеріліп, лифтпен көтеріліп, тегін лифт қой. Көтерілмей жатыр. Көтеріліп ал, көтеріліп ал, көтеріліп ал. Жаңа көтеріліп тұрып еді кәдімгідей. Көтерілме деген кезде көтеріліп. О, достар, енді түсіп кетпеу керек. Енді блок жоқ па не? Кішкене блокты қолыма алып алу керек. Жоқ, бұл емес. Мынау булыжник. Қазірше маған не керек емес. Балықтың орнына қояйықшы, өйткені тамақ көп қолымда. Мен жаңа қай жақтан келдім? А, мына жақта екен ғой. Ой, блин, бекерден бекер блок қойып жонырып жүрмін мен. Кішкене угольді алып алу керек, достар, бізге уголь керек. Ол да керек болып жатыр маған. Өйткені уголь бітіп қалып, железо неме. Блин, достар. Қалмасақ болды ғой. Бірақ көтеріле алмайды екен. Көтеріле алмайды екен. Қасымызға келіп жарылып кетпесін, көтеріле алмайды. Мақтанып жатқан кезде. Баңқ еткізіп. Ей, алынсайшы, қуа бермей. Өткен екінші бөлім деген бізде ұзақ болыпты. Оған енді ұзақ болса кешірім сұраймын. Кейбіреулер ұнауы да мүмкін, ұнамауы да мүмкін. Ондай ұзақ болған. Маған енді өзіме де қатты ұзақ болып кеткен ұнамайды. Бір бірінші енді бір 15 минут болса болады. Ақ крипер қайда, достар? Бірақ түскен кезде сюрприз деп тұрмасын бір жерде. Жоқ, жоқ. Достар, жан жақты қарап алу керек. Қазып жатқан кезде келіп жарып кетуі мүмкін өйткені. Сол кезде болады, сол кезде сюрприздің нағыз. Бірақ тал железо. Блин, достар, байқамай түсіп кетіп жатырмын төменге. Мына жақта жүрген соң крипер. Жоқ, жоқ, братан, келмеш, келмеш, сені шақырған жоқпын. Қонақ, қонақ болмай ақ қойшы. Бос емеспін мен. Рет, келме, келе бер, келе бер. Болды, келе берсін. Ана жерден өткен өте алмайды. Мына жерге түссем бе екен, достар? Түсе салайықшы. Уху, түстік. Жоқ, мынау не тағы? Ештеңе емес екен. Кейбір рудалар маған железо болып көрініп кетіп отыр да арасында. О, лава, достар. Лава, достар. Ой, жай ғана мынандай лава екен ғой. Бұны тыққа тіге саламыз. Уф, өзім түсіп кете жаздадым лаваға. Міне, менің тас киркам бітейін деп жатыр. Екі железный кирканы бекер жасаған сияқтымыз. Бірақ енді артық етпейді ондай екі железаң, кирканың. Өйткені любой жерде керек болып қалады. Түгелсізің бе, келе? Өзің тиіспедің ғой бұл жолы. Өзі тиіспеді бұл жолы. Мынау не? Тағы желе. Блин, достар, маған кәдімгі блоктар, железо, сондай рудалар болып көрініп жатыр да, сондықтан қарап қалып жатырмын. О. Мен енді неге көп жүріп қыдырып кетіп жатыр десеңіздер, мен енді бұл жоғары версияда сохранить инвентарь деген бар. Сол енді неге оп-оңай қайта саласың. Любой жерге не қыласың да өле саласың. Сол өлген кезде деген сохранить инвентарь, инвентардың арқасында инвентарыңдағы заттар кетпейді. Және кетіп қалады ғой. Сол сияқты менікінде кетпейді. Соның арқасында қыдырып жүре беремін. Ал енді спаун поинтты енді білесіздер, ол төсектен ұйықтай салсаңыздар болды, спаун поинт қойылады. Скелеттер өстіп тиісетін жаман да. Қасында крипер болып тұр да, әйтпесе ұратын едім. Жарыл ау, жарыл. Жарылса ше. Негізі жарылмай қаласың. Менің қасымда тұрғанда кәдімгідей жарылып, мінезіңді көрсетіп кетесің. Ох, достар, лавалар көп. Абайлап түсу керек. О, редстоун, достар. Блин. Криперге атқан жоқ па? Мына жерден енді шахтадан бұл шықпау керек бүгінше, достар. Мына жерден алмас шығып қалуы мүмкін, достар. Өйткені көбінесе лаваның қасында болады нағыз алмас, сондай ценный рудалар. Осы жерден секіруге. Уф, достар, аман қалдық. Мына же, о, редстоунды қазір, редстоунды да. Білмеймін енді мен ондай. Мә. Уф, бәсе, қалай неге өртеніп жатыр деп қоямын. Достар, енді қанша минут болды екен бізде? Достар, енді бүгінгі видео осы. Видеоны болса лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер. Келесі бөлім сол, 5 лайк күнде жинап қойып жатқаныңыздар, келесі бөлім енді 6 лайктан кейін шығады. Сондықтан, так что асығыңыздар. Достар, бүгінге осы енді, достар. Келесі бөлімде қандай немен айналысайын, ферма, басқа сондай заттармен. Бүгінгі бөлім енді шахтамен өтті. Жинаған тек железо ғана көрдіңіздер. Лаваға күйіп кеттім редстоунның кесірінен. Енді алмаймын ондай редстоун деген заттарды. Бүгінге осы енді, достар. Видеоны лайк басып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Қош, сау болыңдар, достар, пока.